Сәлем баршаңызға. Осы комментарияда Малачай Эмилия жайлы, күтімі жайлы видео саласыз ба деген сообщениялар болды. Енді мен өзімнің малачайым жайлы айтып кетейін. Бұл малачайды бір горшокқа екі түсінен отырғызған болатын. Астында видеолар бар, кішкентай болатын. Мынандай где-то мына сияқты кішкентай болатын. Негізі бұл жерде ақ түсі мен розовый түсі екеуін бір горшокқа еккен болатын. Содан бері екеуі тоқтамай гүлдеп тұр. Демалады арасында, бірақ көп демалмайды. Демалғаннан гүлдегені көп. Осылай кейде жапырақ тастап тұрады. Оның бір еш уайымдамаймын, себебі жапырақ тастағанда өзі малачай гүлі осылай жапырақ тастап тұратыны бар. Сосын орнынан жаңа сабақ шығарады, мынандай. Негізі бұл малачай гүлінің бір горшокқа осындай қызыл түсін қосып, жаңағы розовый ақ түсін қосып егем деген ойда болған болатын. Әзірге екеуін еккен болатын. Ендігі горшокқа ауыстырған кезде қызыл түсімен қосып үш түсін бірге ексем деп жатырмын. Сонда гүлдеген кезде жаңағы әртүрлі түс бір горшокта гүлдеп тұрғаны әдемі көрінеді. Өзіме солай ұнайды. Солай жасап көрсем деп жатырмын. Екі түсін жасадым. Мынау астындағы декоративный тастар, әдемі тастар. Бұлар бояулар жаңбырға, суға кетпейді. Сол әдемілік үшін төсеп қойғам. Негізі малачай гүліне суды үстінен құя берем. Суды топырағы толық құрғатып барып құям. Негізі солай құямын, бірақ мынау осыларға былай топырақты құрғатып құям. Мына жерде топырақ көрінбейтін болғандықтан мен аламында бұны жапырағынан білем. Жапырағынан қалай десеңіздер, осылай бүйтіп пыстағанда мына мысалға суға тойып тұрған көрініп тұр, қатты болады да. Ал шөлдегенде былайынан байқасаңыздар жапырақтар жұмсақ болады. Содан білемін, өзім енді қолмен ұстағанды былай сезіледі. Жапырақтарына су шашқанды негізі жақсы көреді, ештен кетпейді, су шаша беруге болады. Бірақ мен бүйтіп жиі су шашам деп айтпаймын, себебі бұл анандай влажность қажет ететін, ауа құрғақтан ұшы сарғаятын гүлдердің қатарынан емес, ешқандай капризный емес. Бұның бір ғана формасын шығарып тұру керек. Себебі былайынан еркектеп дейміз ба, не дейміз, түрі ұсқынсыз болып кетеді. Былайынан ұзын болып тікенек құсап, сосын сол жерлерде бас жағын кесіп қырқып тұрсаңыздар, түптерінен жақсылап, пытырлап шығып қалыңдайды. Әйтпесе былайынан бүйтіп бір таяқ тікенек болып, мына сияқты болып, ұсқынсыз болып кетеді. Сол үшін төбе жақтарын кесіп аямай тұру керек. Кескен жерлерін тамырлатсаңыздар болады, суда тамырлатсаңыздар болады, бірақ бір сағат бұрын кептіріп алу керек та, сонда сүті аққан тоқтап шірмейді. Суда, топырақта көбейтсеңіздер де болады, тікенек болып қалған жерлерін тастамасаңыздар, осылай жаңа өскін шығарып пайда болады. Тастамау керек. Мына менде розовый түсі сырттан кіргіздім. Жазда күнге күйіп қалған ожог болып. Тіке күннің көзін жақсы көреді, негізі малачай күннің көзінде тұрады. Бірақ жазда мына далада күн қатты ыстық болған кезде, күннің көзінде қалып кетсе, осылай болады. Мына ожог болған. Мына енді гүлдейді, тар горшокқа гүлдейді. Даладан кіргіздім. Енді жуып тазалап, күн түсетін терезеге қоюым керекпін. Формасын жасап тұрсаңыздар, кесіп аямаймын. Көріңіздер, қалындап, пышный болып, мына ұқсап пышный болып гүлдейді. Әйтпесе деген бір таяқ болып кетеді, немесе мынандай жапырақтары жоқ болып, тырдай жалаңғыш болып, общем, ұсқынсыз көрінеді. Мынау да түбінен шығып қалындап келе жатыр. Бұны да даладан кіргіздім. Қызыл түс. Осы қызыл түсті көз тимейді деп жатады. Кеген ел қызыл болып көзіне адамның алады деп. Сосын суды айттым. Сосын күн түсетін терезеде тұрады. Жаңағы
су шашудың қатты қажет емес. Күтім осындай. Топырағын айта кетейін, айтпақшы. Топырағына негізі для суккулентов деген алсаңыздар болады, егер жаңағы аула топырақтарыңыз жоқ болса. Егер аула топырақтарыңыз бар, жаңағы жер тамда тұратын болсаңыздар, онда мен аула топырағын араластырып еккенге совет беремін. Себебі өзі суккулент қатарынан болғандықтан сондай қатты аула топырақтарын жақсы көреді. Құр универсальныйға да егуге болады, бірақ тез шөлдеп қалады және білмеймін, өзіме ұнатқан жоқ. Егер аула топырағын араластырып ексеңіздер, осылай жапырақтар жап-жасыл болып, сочный болып, жаңағы постоянно гүлдеп тұрады. Өзім солай егем. Бір-екі рет байқап көрдім, жаңа универсальныйға егіп, білмедім, ұнатпадым. Осылай жаңағы аула топырағын араластырып егем. Араластырғанда қанша процент десеңіздер, көп мөлшерін аула топырағына егемде, жаңа аз мөлшерін универсальныйға егем. Солай жасап егіп жүрмін. Себебі бұл кактус ретінде суккулент гүлдерінің қатарына жататын болғандықтан қатты ауырлау топырақты жақсы көреді, бос топыраққа қарағанда. Солай ешқандай витамин құйып мазалап жүрген жоқпын бұл гүлді. Ол да мені гүлдемей мазалап атқан жоқ. Үстіне су құйып қоямын, болды. Анда-санда гүлдерден қалған янтарин араласқан су, жұмыртқаны араласқан су, банан қабығы, сондай қалады. Сондайларды құйып өтпесем, былай особо бұған удобрение жасап, былай шығын шығармаймын, жасап қажет емес. Себебі бұл әйшінақ гүлдей беретін гүл. Осы молочай миллиан гүлдемей тұр деген адамды көрмедім мен. Менде вечно цветущий деп бекер айтпайды ол, постоянно гүлдеп тұрады. Аты сондай, постоянно гүлдейтін гүл, вечно цветущий. Мына жақтарда қаншама бутоны бар. Бір носы бар, енді кейде бір қат шөлдеп қалғанда, анда-санда бір жапырақ тастап, гүлін тастап, мусор етіп солай болуы мүмкін. Енді ол жаңағы гүл болғаннан кейін табиғи процесс, артық жапырағын тастайды, қайта жаңасын жаңартып жинайды. Сондықтан ол гүл болғаннан кейін, пластмасс гүл емес қой бұл, живой гүл болғаннан кейін тастайды жапырақ. Сондай күн түсетін терезеге қойып, тар горшокқа қойсаңыздар гүлдейді негізі. Көбісі үлкен горшокқа егіп қойып қояды, сонда тамыр қысып барып гүлдейді ғой бұл, жоғары қарай күшті жіберіп. Сондықтан тар горшокқа егіңіздер, сонда гүлдейді. Осылай екі түсін еккеніме біраз болды, өсіп кетті. Енді ойлап отырмын, мынау қызыл түсінем бар, соны араластырып үшеуін бір горшокқа ексем деп отырмын. Үлкен горшокқа, мынау сәл үлкенде горшокқа ексем ба деп отырмын. Мынау енді гүлдейін деп тұр, бутондап тұр. Сондай көбейткенде жаңа айтылды ғой, мынандай жерлерінен алып көбейтем. Қатты жіңішке болмау керек, сосын жуан да болмау керек, среднеймін. Осындай жерінен алда бұйыртса осындай кесіп отростка жасап, тақ еткізіп, осындай жерлерінен кесіп отростка жасап көрсетемін. Мына осындай жерінен аласыздар. Арнайы өзі бөлініп тұр ғой. Мына сондай.